ақордадағы осы ресми марапаттау рәсімінен соң президент отан қорғаушы күніне арналған салтанатты жиынға қатысып сардарлар мен сарбаздарды ардагерлерді мерекемен құттықтады қасым жомарт тоқаев өз сөзінде қазіргідей әлемдік геостратегиялық шиеленіс жағдайында қазақстанның қорғаныс қабілетін арттырудың маңыздылығын айта келе өзінің тапсырмасы бойынша жоғарғы мобильді және гибридті соғыстар жүргізуге қабілетті арнайы операциялық жасақтар құрылғанын айтты президенттің пікірінше қазақстан алдағы уақытта қарулы күштерді жоғарғы технологиялық қару жарақпен және техникамен қамтамасыз етуге баса мән беріп ұрыс қимылдарында тиімділігін дәлелдеген қару үлгілерін сатып алады және оны отандық кәсіпорындарда шығара бастайды мемлекет басшысы әскери білім беру саласына да арнайы тоқталды оның айтуынша мемлекет әскери қызметшілердің әлеуметтік жағдайын жақсара береді баспана береді түрлі жеңілдіктер ұсынып лайықты жалақы төлейді президент сөзінің соңында жиынға қатысушыларды отан қорғаушы күнімен және жеңіс мейрамымен құтықтап мерекелік концертті тамашалады осыдан 30 жыл бұрын тонғыш президент нұрсұлтан Абышылы назарбаевтың жарлығымен қазақстанның қарулы күштері құрылды бұл мемлекеттігімізді нұғайту жолындағы маңызды қадам болды біз егемендік алған кезде әскери әлеуеті мықты армия жасақтауға баса мән бердік отаншыл әрі кәсіби мамандардың арқасында бұл міндетті ойдағыдай атқардық қорғаныс саласындағы негізгі мәселелер дер кезінде шешімін тапты